Яңы елдың алдында Халимат Байрамукова атлы кітапханада Черкес қаладың бірлік ямағатшылық түзілістің басшысы шайыр Магомед Найманов қаладың орта мектеплерінде білім алатаған Ноғай балалармен жолығысты. Ноғай тілі қайдай бай. Кеше күндіз үйренсең, өміріңді иверсең, етпейексің түбіне сұқланып бұ өнерге. Әлбетте үйректі көтерген сөздер, ама күннің күнге шебер шешен Ноғай тіліміздің байлығы ойылып барайатыр. Бөтенді Черкес қалада яшайтан Ноғай балалар туған тілді яқшы біледілер деп айтып болмас. Сонда әлде Черкес қала ноғайлардың бірлік ямағатшылық түзілісінің етекшісі шайыр Магомед Найманов пысып еткен мәселеді қолға алып, аста ақырын балаларды бас қосып, ноғай маданиятына, тамырына, юқлатпаға ойлап, бұ амаламады ұйғынлады. Сондай болып, елісті Республикадың үлімі тергеулер институтының алымы, тарих үлімілерінің доктор Рамазан Керейтов, балалар үшін Маметеке журналдың редакторы Яс Шайыр Асан Найманов қатнасып, оқушылар алдында тіліміздің теренлігі, байлығы, кереклігі ақында сөйледілер. Рамазан Хусинович, мені көптен бері мұндай амаллама болмаған деп білеме, мен бөтенде бізім қалада яшайтаған ноғай балалар үшін солды да деп бізге елма керек бұр. Қалай көресізді мені бірліктің басылауына қайды баға берер едіңіз? Черкестер қаладың ендігі бірлік организациясы, оның председателі Магомед Якубович Найманов айтқан заманда маған сөйтіп елабыз деді. Мен сүйіндім. Екінші жағынан өктемсігерім баласы айтты мәнесі, сөйтіп балаларды берге еіп, бірсі-бірсі көрісіп, ятлаулы бар екен, жылар бар екен, көрсіндер, танысынлар дегенде бек сүйіндім. Ол аруза. Неге десе балалар бірсі-бірсі көрсе біліктілер. Тіліміз де бар. Бізге керек екен ятауларды ятақтар мен көріміз өзіміз. Аруза деп білемін. Соның еркені көп болсын. Келсіндер, балалар келсіндер, балалар ту, балалардың атасы, анасы келсіндер. Неге десе мында әрбірсі сау квартирге жиналдылар да, сонда кіртленіп отырадылар. Бірсін бірсі танымайтын, қардаштар бірсін бірсі көрмейтінар бар. Озат терсі. Амыне балалар көрсетелер, өздері де көрсетелер. Халық бар екенін білейікілер. Бірлігі болайық, тілінің бірлігі болайық. Культурасын бірлігі көрінейік. Сонан себебіне бұғын, егіз атты білемін. Арбатында соз аттар болыр, біз елдіріміз, енді кеңесіріміз, ер әдемлерді осы, қысқа аяқлар болсын, өзіміздің сұрауларды салып, халықты қайтып, культурасын көрсетпе керек, тілін білдірмей керек, оз аттарды ойланыспа керек. Сол сағатке, қайыр сағатке деп білемін. Соң амаламады жүргізуші Черкес қаладың 5-ші гимназиядың ноғай тіл бойынша оқытушысы Джулиета Бештауова балаларды шайыр Магомед Наймановтың яратушылық жолымен таныстырып, хабарлап, оға сөз берді. Орыс тіліндегі 2000 тюркизмнің 200-ін таза ноғайизм деп қатырып айтпа болайық деді ол. Соның үшін де тіл ярлы тұл. Сол секілі бай тілімізді сақламаға керекпіз. Үйде де ноғай тілінде сөйлемей шалысыңыз. Балалай 2-3 тіл білу айлақ пайдалы екен әлімлер айтадылар. Сондай балалардың IQ-лері, интеллект коэффициенті теңілерлікінен 50%-ке дері артық болады. Пушкин, Лермонтов, Толстой, француз тілін судай білгенлер. Сол тілде көп зат язғанлар. Ама сол зат оларға туған орыс тілдерін ұсташа білмеге орау етпеген деп бардырды хабарын Магомед Найманов. Етлетан амаладың мәнесі, білесіз, біздің Черкесікте 5 школда ноғай тілінде уроклар берілді, дәрістілер. Солардың барысында да оған деп айтпай болақпан қарадым. Ару тебентелі оқытушылар бар, балалар келеділер, оқиылар, шалысадылар. Енді соларды барысында бір ерге ейіп, бір-бірісін көрістілер, танысындар, оқытушылар бір-бірісімен сұлыпларымен бөлісіндер, кенгесіндер деп шақырғымын. О бірі екілінші бізді қалада ясайтан оғайлар, балаларыны оқытпаға ұнамайдылар, сүймейділер, түрлі сылтауларымен дәріске ебермейді. Оларда көршін балалар дәріске барады. Тілдерін біледі, сүйерлер, білмегенде шалысады білмеге. Надан соң басқа қарарды ойланамын аталар, аналар, балаларын оқытпаға. Басқа мүлләтлерді көрсін бар екенімізді. Сөманес. Ноғайды бар Аллаға шықыр білемінен бір адамларымыз, білемінде мәфете дірек дейін дейге халыққа. Ең білесізде балалар, мен сізге ақкөбірді тілегім, сосымдың ясы көрінігі қарап, үлгі алдыңыз. Яшалдыра, адек болыңыз. Мені сол тұлары оған адамдар бар,
көбайы қасымыз, атайларымыз бар, абайларымыз бар, үйді өз тілімізде сөйлеміз, ұялмамыз мұғал тілінде сөйлеме. Не десе, бұрын заманларда өкіметіміз болған елларда мұғал тілі, салы дүниеде жайтан түрк түрлі мәлеттілердің тілі болып саналған. Бұл күндің мұғал тілін білген бала, Европада жайтан салы мәлеттілерімен сөйлеме ойлап. Бүгінлерде Черкес қалада тек 5 мектепте ноғай тіл мен әдебиет дәрістерін береді. Ама бірліктің демеуімен басқа қала мектептерінде де ноғай балалар өз тілін үйренмеге амал табарлар деген сенімділік бар. Бұл амалламаға болса оқушылар әзірленіп келділер. Ноғай жазушылардың ятлыларын оқыдылар, ераулардың ерін ерладылар. Қолқабыс, кеш болып, күнтуварға болып, күнтуғанды сақлайды, жол басынан басылайды. Күн мен бірге ағылым, аты болған күнәлі, бабай, Асылбек майлы балаларға пайдалы. Дүния шетке бармаға, мен кемеге мінемін, толқынларды ярмаға, күндіткен әдемін әлкен. Еңіл ел бұ елімік, әлкеніме толады, кеме тап аққу кемік, ялыс аққа ұшам. Алыс яқта тамаша шылдай қарадым, ербізді ғынен басқашы, ахыр түрлі айманлар, құртқашық тұз тұрғайлар, әне герді тәбіат, көбеліклер балықлар, әртегіндей арбыр зат. Бірден келген шторымнан кеме көлге батады, ама егіт капитан құтқарылды қызырдан. Сұтмашындың деп ана білікіні алады, егізілді қызығым деп ойында қалады. Құры күйіп, шай ішіп, ойларым қайтамын. Жүрекке кеңсініп, мен анама айтамын. Оқон болсам кенемді, мен кенгем нермін. Умыт тұрса ісімді, алыс яқа кетермін. Мен жіншек кемінемін, ары бері тәбеймін. Ұшып көкке кетемін, бұлтларға етемін. Ух! Жіншек артқа қайтады, мені біргетім. Бұлы көкте қалады, елбетіме ұрады. Ух! Кеште тұлар түстеді, сиыр үйге келеді. Олса құмды отылған, көйіп келген ұйлықтан. Анам шелек қалады, әмсір дұр салады. Аң шығады шелерден, сұл шығады әмшіктен. Мен сапынды қараймын, бен ұзал бөгіс байым. Анам сұлы болғанда, келді дірек ұзалға. Ұзал ұсын көледі, жүйіпті үйіпі меді. Тойғаны ойнақлап, ол басылайды қандалап. Мазасып қатпорғаймын, бір болады азырмаймын, оны құлып бұсғаймын, ауысына қапаймын. Анам мені мақтайды, елісіп бен сыйлайды. Батырерді көмеде, елдірады қылышына. Елкерді аямай, қатша бейдет қарамай. Ақшықтырға бұл болып, қатпекірді қат аңын, шүрші қауды. Елғысты белгілі ершілар Майя Рамазанова мен Татьяна Китаева көтерділер мен байыттылар. Амаламадыңызында қала ноғайлардың маданият яшауларында қатынасулары үшін бары балаларға бірлік ямағатшылық орталықтың сый грамотасы әм сауғалар берілінді.